Осы аптада үкімет отырысында жастар жылын өткізу бойынша жол картасына арналған толықтырулар мақұлданды. Жол картасының жобасы 5 бағыт 89 тармақтан тұрады. Соның ішінде 2-ші бағыт бойынша жас кәсіпкер бағдарламасын жүзеге асыру қарастырылған. Яғни жұмыс істемейтін өзін-өзі жұмыспен қамтыған жастарға шағын несиелер мен гранттар беру жөнінде бірқатар шаралар көзделіп отыр. Аталған жобаға 32 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. 3 жылдың ішінде 60 мыңнан астам жас кәсіпкерлік негіздері бойынша оқытылады. Ауылдағы жастарға 15 мың шағын несие беру жоспарланған. Ал жаңа бизнес идеяларды жүзеге асыру үшін 30 мыңнан аса мемлекеттік грант бөлінеді. Алтын кездік қап түбінде жатпайды. Америкалықтар 19 жасында Facebook-ты ойлап тапқан Марк Цукерберг, Microsoft-ты 20 жасында құрған Билл Гейтс-ті мақтан тұтады. Ал біз ше? Мәселен, Қуат Есенов деген есім сізге таныс па? Әлемнің ең титулды оқушысы ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енген отандасымыз бүгінде ақштың Калифорния штатындағы Google компаниясының бас кеңсесінде еңбек етеді. Асқар Бөлегенов есімді жас кәсіпкер 20 жасында өз бизнесін шетелде ашқан. Айта берсек, мысал көп. Тек статистика комитетінің деректеріне сүйенсек, елімізде жыл сайын 8 мыңға жуық жас шетел асады екен. Бұған не түрткі? Жастар жылы қолдау артса, жат жұрттан паназ дегендер азаяр ма? Ассаламу алейкум, әлеумет, бұл ерекше көзқарас бағдарламасы. Жастар жылы жас кәсіпкерлерді қолдау мақсатында 32 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл қаражат жеткілікті ме? Бар қаржыны оңды-солды шашпай тиімді пайдаланудың жолы қандай? Кәсібін дөңгелетіп әкетуге ниеті бар. Бірақ қалтасында қаржысы жоқ жас не істеу керек? 2019 жылы жас кәсіпкерлер мәселесін түбегейлі шеше аламыз ба? Отандық бизнес әлемінде іскер буын қатары қашан көбейеді? Осы сауалдардың жауабын Қазақстанның жас кәсіпкерлері қауымдастығының төрағасы Мақсат Қожамбектен білмекпіз. Мақсат Рысбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Енді жастар жылы бекітілген жол картасы аясында жас кәсіпкерлерді қолдауға қатысты бірқатар ауқымды шаралар бекітілгені мәлім болып отыр. Енді осы шаралардың ішінде тың бастамалар бар ма? Жоқ әлде олардың барлығы осы уақытқа дейінгі мына жас кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламалардың жиынтығына? Жалпы 2019 жыл жастар жылы деп бекітілгеннен кейін бұл өте маңызды қадам деп санауға болады. Оның ішіндегі қабылданатын шаралар, істелінетін жұмыстардың барлығы осыған дейінгі істелінген жұмыстармен қатар жаңадан бастамалар көтерілетін болады. Сонымен қатар бұл ерекше назарға аударып, осы жастардың мәселесін толықты шешу үшін қомақты қаражаттар бөлініп, осы мәселелер кешенді түрде шешу тұрғысынан көп жұмыстар атқарылады деп ойлаймын. Яғни осы шаралар көңіліңізден шығып отыр ғой. Әрине, бұл жастар үшін де, оның ішінде жастар кәсіпкерлігі үшін де өте маңызды бастама болып отыр. Шаралардың жиынтығы болғандықтан бұл жерде барлық жастар ерекше назарда, көзқараста болады деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі күні өз кәсібін ашқысы келетін жас кәсіпкерлер, жастар қандай мәселелермен бетпе-бет келіп жүр? Әрине, кәсіпкерлік саласында көптеген қолдаулар мемлекет тарапынан жасалып жатыр. Дегенмен де, қазіргі кезде жас кәсіпкер жаңадан кәсіпке келгендіктен оның алдында көптеген туындайтын проблемалар бар. Біріншіден, мемлекет тарапынан көрсетілетін мемлекеттік қолдаулар бойынша ақпараттардың оған қолжетімсіздігі, немесе оларды толыққанды білмейтіндігі. Екіншіден, мемлекет тарапынан көрсетілген көмектердің аясында олар қандай кәсіпке бара керек екендігі туралы аналитикалық сараптамалық материалдардың оларға аз екендігі, яғни нарықты толық зерттеп алып жұмысқа бастамағандықтан олар үнемі қателіктерге бой алдырып отырады. Үшіншіден, ол қаражаттың қолжетімсіздігі. Мемлекет тарапынан берілетін қаражаттар бар болғанмен де оған жас кәсіпкерлер қол жеткізе алмайды. Себебі ірі кәсіпкермен немесе тәжірибесі бар кәсіпкермен жай кәсіпкер келген кезде оның алдында ең бірінші басымдық үлкен кәсіпкерге беріледі. Сол себептен бұл жерден де кәсіпкерлер, жас кәсіпкерлер оған қаражатқа қол жетімсіз болып қалады. Қағаз бастылық тұрғысынан оларға көптеген салмақтар түсіп отырады. Себебі кәсібін әлі енді бастап келе жатқан кәсіпкерлерге қандай да қателіктерге барған кезде оларға қолданылатын шаралар өте қатаң, өте жоғары. Сол себептен жасқа қателесуге мүмкіндік беру керек. Сол себептен олар кәсібін бастауында осында басталмай жатып үлкен
қиындықтарға тап болды. Негізгі мәселелер осы төртеу ғой. Енді осы жол картасы іске асқан жағдайда жас кәсіпкерлер мәселесі түбегейлі шешіледі деп айтуға бола ма, көзқарасыңыз қандай? Бұл жол картасында мемлекеттен көрсетілетін қолдаулардың саны мен көлемі артылып отыр. Бұл өте жақсы бастама. Түпкілікті шешеді деп біз мәселені айта алмаймыз. Себебі бұл мәселені шешу үшін бұл бағдарлама үнемі жүргізіліп отыру керек. Яғни бір жылмен немесе екі жыл, үш жылмен шектелмей, оны жыл сайын осынша қаражатты қамтамасыз ету керек. Бұл ең бастысы осы саладағы түпкілікті мәселені шешіп, алдағы уақытта қай бағытта жүреміз, жастардың кәсіпкерлікке келу бағытында қандай бағыттарды, шешімдерді қабылдаймыз дегенге негіз бола алады. Себебі қазір жастар өте көп кәсіпкерлікке келем деген, бірақ бұл қаражатпен біз бәрін қамтамасыз ете алмаймыз. Бірақ осыған дейінгі кезеңдермен салыстырғанда бұл ауқымды қаражат. Жаңа қандай жеңілдіктер бар қарастырылып отырған? Нақты бір-екеуін атап өтсеңіз. Жеңілдіктер ол мемлекет тарапынан берілетін гранттардың саны. Әлбетте осы гранттар берген кезде оған осыған дейінгі қойылатын талаптардың саны азаяды. Себебі жастарға бағытталып отқан қаражат болғандықтан ол қаражатты алуын жеңілдетеді. Одан кейін барып жастарды осы қаражатты алатын барлық кәсіпкерлер емес, тек қана жастар. Бұл мақсатты түрде осы жас кәсіпкерлерге берілгендіктен бәсекелестік те, тартыс та, іріктеу де тек қана осы жастардың арасында болғандықтан бұл жастардың арасындағы тың жобалардың шығуына мүмкіндік береді. Жалпы бүгінгі күні елімізде қанша жас кәсіпкер бар? Жалпы олардың пайыздық үлесі қанша болу керек? Белгіленген бір қалыпты мөлшері бар ма? Қазір кезде бұндай жас кәсіпкерлер бойынша санақ жүргізілмейді. Себебі заңнамалық тұрғыдан жас кәсіпкер деген ұғым қабылданбағандықтан жастар арасында кәсіпкерлікпен айналысатын жастардың саны жүргізілмейді. Екінші мәселе жас деп 29-ға дейінгі жастарды аламыз. Біздің шамамен есептелген кезде, қазір кезде 150 мыңдай ғана осы 29 жасқа дейінгі азамат шағын орта бизнесте жұмыс жасап отыр. Бұл статистикалық есеп емес, осы 29 жасқа дейін бекітілген есеп. Егер де біз осы биылғы жылдың қорытындысы ретінде заңнамаларға өзгерістер енгізетін болсақ, жас кәсіпкер ұғымын бекітетін болсақ, онда біз арнайы кәсіпкерлікпен жұмыс жасап жатқан жастардың санағын жүргізе аламыз. Яғни ол 29 жас болсын, немесе біз ұсынғанда 35 жасқа дейін жастардың жасын ұзартсақ кәсіпкерлікпен, онда біз нақты санын нақты айта аламыз және әр өңірлерде қай салада қай бағытта жұмыс жасап жатқандығын толық анықтауға мүмкіндігіміз болады. Жақсы, осы жас кәсіпкер ұғымын өзіңіз 2013 жылы үкіметке ұсыныс айтып, бұқаралық ақпарат құралдарында, мінберлерде осы мәселені қозғаған болатынсыз. Осы ұсыныстарыңыз бүгінгі күнге дейін қаншалықты ескерілді? Жалпы ол қандай ұсыныс еді, тағы бір еске сала кетсек көрермендер? Ол кезде жастар саясаты бойынша заң жобасы қарастырылып жатқан болатын. Сол кезде осы заң жобасының аясында жастар кәсіпкерлігін насихаттау, дамыту, мемлекеттік қолдаудың белгілі бөлігін алу мақсатында осы жас кәсіпкер, жастар кәсіпкерлігін мемлекеттік қолдау деген ұғымдарды осы заң жобасының аясына енгізуді ұсындық. Ол заң жобасына кіріп, парламенттің қарауында қаралды. Әрине, сол кездегі бір экономикалық қиындықтарға байланысты, қаражаттың көп талап етуіне байланысты, немесе бұл салан әлде де зерделу керек деген ұғыммен бұл заң жобасынан алынып тасталды. Мен ойлаймын, осындай мәселелер көтерілудің нәтижесінде қазір кезде арнайы жастар жылы деп анықталып, оның ішінде жастар кәсіпкерлігін қолдау, бағдарламаларды анықтау мәселелер көтеріліп жатыр. Демек, мәселе қазір кезде өзектілігін әлі жоймай көтеріліп, қазір белгілі бір деңгейде көтерілді. Бұл осы статистикалық есепті жүргізу мақсатында жастарға мемлекеттік қолдауды арнайы түрде берудің мақсатында осы жас кәсіпкер деген ұғымын біз сол кезде көтеріп, үкімет деңгейіне дейін талқылауға шығарған едік. Қаншалықты ескерілді бүгінгі дейін? Заң жобасына бұл мәселе кіре алмады, бірақ қоғамды қозғау болды. Енді биылғы жылдың қорытындысының нәтижесіне егер жастарда белсенді болып атсалысып, қолдаулар алып, оның нәтижесі 1-2 жылдан кейін көріне бастаса, мен ойлаймын, осы жылдың қорытындысы ретінде нәтижесінде біз заң жобасына дейін осы жас кәсіпкер деген ұғым кіргізудің керек екендігі сол кезде толық көз жеткізе алады деп санаймын. Жастар саясаты туралы заңға өзгеріс енгізу қажет болса, қандай ұсыныстар енгізер едіңіз? Бұл жерде мен ойымша жастар кәсіпкерлігі
қолдау бойынша жас кәсіпкерлердің бизнес идеяларын, бизнестерін кәсіпкерлікке келгенге де олардың бүгінгі күн кәсіпкерлік бастағаннан кейін аяқтағанға дейінгі сабақтастықты қалыптастыратын мемлекеттік қолдаулардың жүйесі енгізілу керек. Сол кезде ғана біз мемлекеттік бюджеттен белгілі бір қаражаттарды анықтай аламыз. Себебі мына жерде жалпы айтылған мәселе болғандықтан болған мемлекеттік қолдау жалпы түрге жүргізіліп жатыр. Егер де заңда нақты түрде мемлекеттік қолдаулардың қандай түрі керек екендігі анық жазылатын болса, онда гранттар керек, несиелер керек, жеңілдетілген несиелер керек деген сияқты негізгі құралдардың санын анықтап көрсететін болса, онда біз жастар кәсіпкерлігін өркендетуде негізгі проблеманы шешкен болған болады. Енді осы жастар жылы 32 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр деп отырмыз. Енді осы қаржыны оңды солды шашпай тиімді пайдаланудың жолы қандай? Бұл мәселеде ең бастысы бірінші жастардың белсенділігін арттыру керек. Яғни осы жастар арасында кәсіпкерлікті насихаттап, жастардың осы мемлекеттің жасап жатқан мемлекеттік қолдауларын, гранттарын, басқа-басқа қолдауларын белсенді түрде атсалысуға, алуға. Екіншіден мемлекет тарапынан бүкіл мекемелер осы жастардың кәсіпкерлігін дамыту үшін барлығы бір қағидада бір бағытта жұмыс жасау керек. Яғни жастардың кәсіпкерлігін дамытуының өзекті екендігін білдіру керек. Үшіншіден осы қаражаттардың берілу қағидалары, шешім қабылдау қағидалары жастарға өте анық айқын болу керек. Яғни ол жерде субъективті шешімдер қабылданбау керек. Мына жобаға беремін, мына жобаға беруге болмайды деген сияқты адамның субъективті шешімдері кіріп кететін болса, онда жастар арасындағы бұл бағдарлама деген көзқарасы бұзыла бастайды, немесе түсініспеушіліктер бола бастайды. Сол себептен осында негізгі қағидалар анық айқындалатын болса, онда осы бөлімде жатқан қаражаттардың негізінде күтілетін нәтижелер өте ауқымды болады деп ойлаймын. Кәсібін ашамын деген жастарға бүгінгі күні несие неше пайызбен берілетін болды? Жалпы қандай жеңілдіктер болады? Ең бастысы жеңілдік қаражаттың нақты бөлінгендігі, ауқымдылығы бекітіліп, оның қанша көлемде екендігі беріліп отыр. Енді бизнестің жол картасы аясында оларға берілетін пайыздары 6% болып отыр. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша оларға берілетін пайызы 5%. Шағын несие ұйымдары одан жоғарырақ пайызы 9.5-12% арасында. Оның ішінде гранттар бар. Гранттар ол қайтарымсыз және пайызсыз болады. Яғни бизнес жобалар тиімді, қызықты, экономикалық пайдалы жобалар болса, оларға қайтарымсыз қаражаттар беріледі. Сондықтан бұл үлкен қолдау. Яғни осы жобаны мен ойлаймын, жастар белсенді атсалысып, толық түрде қаражаттың игеруіне атсалысу керек. Келесі жылдарға осында қаражат игерілмей қалды, демек бұл маңызды емес екен деген үкіметтің шешімдерін қабылдауға мүмкіндік бермеу керек. Атсалысу керек, белсенді болу керек. Енді осы несиенің барлығына мысалы кепіл сұралады ғой. Yeah. Кепіл мәселесі қалай болып жатыр мысалы? Енді кепіл мәселесі бұл әрине ең өзекті мәселе болып отыр. Біз үнемі осындай мемлекет тарапына қаражаттар берілген кезде біз айтамыз, осы қаражаттардың көлемі өте үлкен емес. Үлкен емес, сол себепті осы кепілдік жағынан, қаражаттың қайтарым жағынан оларға жеңілдіктер қарастыру керек. Үлкен кәсіпкерлер сияқты олар кепілдіктер. Мейлінше кепілдік сұрамағаны жақсы еді, абзал еді. Себебі егер де одан қаражаттың қайтымсыздығынан қорқатын болсақ, біз бастапқы кезде оқытуды үйретіп жатырмыз. Оларға бастапқы қаражаттардың аз көлемде беріп, егер де жұмыс нәтижелі көрсетіп жатса, оған бірте-бірте осы берілетін несиелерді, гранттардың көлемін арттыру арқасында осыны кепілдікті талап ету мәселесін шешсек дұрыс болар еді. Себебі барлық мәселе осы кепілдікке пайызға теріліп отыр қаражатты алу мәселесінде. Жалпы бүгінгі күні мына елімізде жастарды осы кәсіпкерлікке тартудың жолы қаншалықты ашық? Мысалы мен мысалға айтайық, мен жасым 21-де жеке кәсіп ашқым келеді, бірақ қолымда қаражатым жоқ. Есесінде ниетім үлкен, орасан. Енді алдымен қайда жүгінемін? Мысалы кімге барамын?
ол даму қоры бар, ол кәсіпкерлік саласында мемлекет тарапынан жасалып жатқан бүкіл бағдарламалар жүзеге асырып жатты. Осы кәсіпкерлерді қолдау мақсатында. Екіншіден, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бар. Ол бүкіл кәсіпкерлердің мүддесін қорғайды және мемлекеттік кейбір қолдаулардың инструменттерін қолына алып отыр. Оның өңірлерде филиалдары бар. Сол филиалдарға баратын болса, соларға хабарласу керек қой. Аудандарға дейін бар. Сол хабарласып барса, ол жерде бухгалтерлік қолдаулар, немесе заңнамалық қолдаулар, бизнес пландарын әзірлеп беру, оларға қандай жобалар тегін көрсетілемін, осы қызметтер. Осында қызметтердің бастапқы қаржылық емес қолдауларды көп деген қолдаулар бар. Соның бәрін алып иеріп, одан кейін барып шешім қабылдаса кәсіпкерлікке келем деген осы оқуларды өткеннен кейін, онда мемлекеттің алатын жайындағы кредит несиелеріне және гранттарына жүгінсе, онда құба-құп болады. Біздегі жоғарғы оқу орындары мен колледждерде жастарды мамандықтар бойынша оқыту теориялық негізбен шектеліп жатады, расы керек. Ал мамандығымен жұмыс таппай жүрген жастар бүгінгі күні өте көп. Менің пікірімше, осы кәсіпкерлікке оқыту пәнін осы жоғарғы оқу орындарына да енгізу керек сияқты. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Біз осы заң жобасында кәсіпкерлер ұғымын ұсынған кезде біз осы мәселені де көтерген болатын. Кәсіпкерлік дейтін мамандықты енгізу, бұл ең кейінгі бастапқы кезде кәсіпкерлік негіздерін мектепте, жоғары оқу орындарында міндетті түрде енгізуді ұсынған болатынбыз. Себебі адамдар мектептің кезінде енгізудің себебі олар жастар болашақ мамандығын анықтау кезде өзінің қай мамандыққа баруын сол кезде мүмкіндігі болады, негіздерін білетін болса. Жоғары оқу орындарында мамандық дайындаймыз, бірақ ертең ол оқу орнын бітіргеннен кейін мемлекеттік мекемелерде орындар бәріне жеткіліксіз. Сол себептен болар құстың қос қанатындай, бір қолында мамандығы бар, екінші қолында кәсіпкерлік негіздерін үйренсе, ол алдағы уақытта өзінің кәсібін ашып кетуге, сол арқылы кәсібін дөңгелетіп жүргізіп кетуге мүмкіндік болады. Сол себептен біз осы ұғымдарды енгізген болатын. Үшіншіден, кәсіпкерлік мамандығын біз ұсынған болатын. Себебі біз білеміз, кейбір мамандар тек қана сол жерде тегін оқу үшін немесе мамандықты оқып алады да, бірақ өмірінде ол мамандықта ешбір жұмыс жасамайды. Кәсіпкерлікпен кетеді, немесе басқа мамандықта ауысып кетеді. Сол себептен осындай сәттер болмас үшін о бастан кәсіпкерлік негізіндегі мамандықтарға оқитын болса, алдағы уақытта өзінің кәсібін мықты білетін машықтарды үйрене бастайды. Сол жерде қандай кәсіпкер болу керек, қандай машықтарды үйрену керек, қандай білімдерді үйрену керек, қарапайым негіздерін студенттерін үйреніп алса, болашақта оған уақыт жоғалтпай тек жұмысын жасауға бейімделеді. Сол себептен біз бұл жерде мамандықта кәсіпкерлік негіздері екі құстың қос қанатына егіз түрде игерілген өте пайдалы болады. ақштың экономикалық белсенді тұрғынының 25%, яғни 7 миллиондай жастар екен. Штаттарда 40-тан астам кәсіпкерлікті қолдауға арналған бағдарлама жұмыс істеп жатыр. Университеттердің жанынан құрылған бизнес кеңістіктер, қорлар, инкубаторлар да жұмыс істейді. Енді бізде де бұл үрдіс қарқынды жүріп кетпесе де, біршама қозғалыс бар. Бірақ осы шетелде бизнес алдын ала зерттеледі. Тіпті бірнеше ұрпаққа жалғасады және оның түрі көп. Енді мемлекет кәсібиелердің ісін кеңейту үшін бірнеше құралдар береді. Енді осы елдердің индустрияландыру алаңын, гранттар, мынау субсидиялау тәсілін көріп, нені ескеру қажет деп ойлайсыз? Бұл жерде бізде де қазір кезде зерттеулер жүргізіліп жатып, мемлекеттік тарапынан берілетін құралдарды шетелдегі құралдардың толық күйінде болмаса да басым құралдар бізде бар. Бізде ол заңды жағына негіз қалыптастырған бағдарламалардың бәрі бекітіліп, негізі құралдар анықталған. Бізде енді осы берілетін мемлекеттік қолдаулардың сабақтастығын анықтауымыз керек. Осы мемлекеттік кейбір шетелдік ұйымдар сияқты бізде олардың да өсуіне, кәсіби деңгейінің өсуіне мазмұндарын жоғарылатуымыз керек. Және де біз оларды тек қана бір реттік мемлекеттік қолдаумен шектеп қана қоймай, оның үнемі сол кәсібін ары қарай дөңгелетіп кету үшін
жан жақтан қолдау жасау. Бұл біріншіде кәсіп ашуына қолдау, одан кейін олардың жұмысын жасауына қолдау, алдағы уақытта олардың экспортқа бағытталуы, немесе қандай да бір нарықты игеруіне, немесе шетелде келетін тауарларға бәсекелес тауар болатын сапасын арттыру бойынша, міне осындай сабастастық тұрғыда мемлекеттік қолдаулар олар үнемі қамқорлығына алып отыру керек. Шетелдегілер олар өз кәсіпкерлерін барлық жағдайларын жасаған. Олар қажет болған жағдайда олар қорғайды. Оларды өсіріп, өркендеп, шетелдік нарықтарды игеруіне мүмкіндік береді. Қарапайым мысалы, ақштағы үлкен кәсіпкерлер бүкіл әлемдегі нарықтарда жұмыс жасайды. А біздің кәсіпкерлер ондай емес. Еуропадағы шағын орта бизнес мысалы Польшаны алатын болсақ, 93% шағын орта бизнестің 10% экспортқа бағытталған екен. А бізде ол пайыз 10-12 есе төмен. Яғни бізді ішкі нарықты да қамтамасыз ете алмай отырмыз, экспортты былай айтпағанның күннің өзінде. Сол себептен біз мемлекет осындай тұрғыдан әрине ісіне араласпау керек, бірақ жол бағдар беріп, олардың әлемдік нарықты игеруіне мүмкіндік беру керек. Өйткені біздің нарық өте кішкентай, біз шетелдік нарықтарға бағытталуымыз керек. Кәсіпкерлеріміз сонда бәсекелік қабілетті болатындай, соны қамқорлыққа үнемі мемлекет алып отыру керек. Енді жастарымыз кәсіпкерліктің қай түріне, қай саласына көбірек бет бұрғаны жөн? Айтар ақыл кеңесіңіз бар ма осы қалай? Енді қазіргі кезде біздің кәсіпкерлер жалпы кәсіпкерлердің ішінен 83-85% осы шағын кәсіпкерлер, яғни жеке кәсіпкер ретінде бекітілгендер. Бұл басым бөлігі болып отыр кәсіпкерлердің. Сондықтан да олардың негізгі қазіргі осының ішінде негізгі саласы осы сауда ғана болып отыр. Әрине сауда керек, бірақ бізде өндіріс саласында, ауыл шаруашылық саласында экспортқа бағытталатын өнімдерді шығару, немесе импортқа импорттан келетін тауарлардың импорт алмастыратын тауарлар шығаратын осы өндіріс саласына да көп бару керек. Сауда саласынан қалыптасқаннан кейін оны саудаға шығару үшін тауарлар керек қой. Сол себептен ең бірінші мен айтатын өндіріс, қызмет көрсету, одан кейін ауыл шаруашылық саласында. Неге жастар ол салаларға бармай отыр бүгінгі күні? Неге дерге? Бұл жерде бірінші мамандығын өте жоғарылату керек, сол саланы білу керек. Екіншіден оларға үнемі мемлекет тарапынан қаражаттарын қолдаулар керек. Өйткені бұл жерде капиталды көп талап ететін салалар. Ауыл шаруашылық саласы болсын, өндіріс басқа салалар. Саудада неге? Саудада алып сатты. Капиталды көп талап етпейді, тек қана сол орында тиімді сатып алушыларды. Сол себептен бұл жерде капиталды көп талап ететін болғандықтан оған жастар көп бара алмай жатыр. Жақсы, енді соңғы сауал. Мына жастар жылы, жастар кәсіпкерлігін дамытуға қатысты қандай ұсыныстарыңыз бар? Ең бірінші ұсынысым ол кәсіпкерлер күні деген әр мамандықтардың күні болса, кәсіпкерлер күні деген мамандықты анықтау керек деп ойлаймын. Осы арқылы біз қоғамның дамуына негізгі күшті салып отырған кәсіпкерлер, оның ішінде жас кәсіпкерлердің әлеуметтік немесе былай қоғам алдында статусын жоғары мәртебесін көтеріп алуға мүмкіндік береміз. Себебі қазір кейбір азаматтардың көзқарасы бұл кәсіпкерлер алып сатушы немесе былай қоғамды жылдам әрекет жасайтын болғандықтан оларға көзқарасы онша кейде жақсы болмай жатады. Сол себептен бұлар кәсіпкерлердің мәртебесін өсіруіміз керек. Олардың әлеуметтік жағдайы, жұмысы алға басып кетсе, ол қоғамға ең пайда әкелетін азамат екендігін біз танытуымыз керек. Екіншіден олардың жастарды белсенді түрде кәсіпкерлікке тартуға әртүрлі шараларды атқаруды мен ұсынар едім. Үшіншіден осы жылдың қорытындысы ретінде жас кәсіпкерлер ұғымын бекітіп ала алсақ заңдық негізде, онда біз алдағы жылдарды қаншама жылдар қажет болса да осында жастардың мемлекеттік қолдауын заңдық түрде негізін қалап алған болар едік. Жақсы. 3-4-ші ұсыныс. Қазір біз әлемде жас кәсіпкерлер 35 жасқа дейін, 40 жасқа дейін жастарды алады. А бізге қазір жастық шектеу 29-ға дейін тоқтатып қалған. Шектеліп қалған. Сондықтан осы жастық негізді 35 немесе 40 жасқа дейін ұзарта алатын болсақ, мемлекеттік қолдауды алатын жастардың саны да артатын. Себебі жастар кәсіпкерлікке 20-25 жасынан бастап келе бастайды, немесе жоғары оқуды бітіргеннен кейін. Сондықтан да осы тұрғыдан осы жастық мәселені қарау керек деп ойлаймын. Себебі
Қазақстанда бүкіл жастардың белсенділігін қарайтын болса, 25-34 жас арасында жастар ең әлеуетті, ең белсенді кәсіпкерлердің ішіндегі жас осы жас болып табылады. Сондықтан бұған негіз бар деп ойлаймын. Жақсы, Мақсат Рысбекұлы, сұхбатыңызға рахмет. Қызметіңізге табыс тілейміз. Рахмет. Бұл Қазақстанның жас кәсіпкерлері қауымдастығының төрағасы Мақсат Қожамбектің ерекше көзқарасы. Осымен бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.